365 күн бір жылда. Иә. Қанша күн Қайрат бақытты, қанша күн бақытсыз? Енді өйтіп бақытсыз деп айтуға болмайтын шығар. Жоқ, қанша күн үйде боласыз деп жатырмын. А, бақытсыз бақыт деп па? Иә. Мен вообще терең кетіп отырып айтыпты ғой, мен депрессияда жүрмін. Бекер вообще басқа нәрсе айтып жүрмін. Енді 365 күннің болса, соның 165 күні бақытсыз ғой, 200 күні бақытпен. 165 күн бақытсыз, 200 күн бақытты, иә? Иә. Мен бір нәрсеге қайран қаламын да, Қайрекеңнің жұмыс кестесіне. Дубляжы бар, киносы бар, түрлі телебағдарламалары бар, гастрольдік сапарлары бар. Осының барлығына жалпы қалай үлгеріп жатырсыз? Егер де бір жұмысты бастайды да, екіншісін тастайды, бірақ қатар алып жүргендер аз. Иә, егер де үйдің ішінде береке болмаса, үйдің ішінде жылулық болмаса, мен бәлкім бұның бәріне үлгермес едім. Менің үйім тыныш. Менің бала-шағам тоқ. Сондықтан да мен ойлаймын, бірден бір осылай жүруімнің себебі де осының бәрін ұйқастырып, үйлестіріп отқан. Осы кісі деп ойлаймын. 40-қа келгеннен кейін тек әйелімді бақтай береді екенсің. Байқадық, байқадық. Жоқ, жалпы өзіміз солай көп сұхбаттасамыз екеуміз отырып алып. Бірінші адамдарды біз өмірлік философияны көп қозғаймыз. Кез келген отырысымызда біз өткенге бірінші көз жүгіртеміз. Мен Инстаграм парақшамда да әрдайым жазамын ғой. Біз бірінші өткенге көз жүгіртеміз. Қалай бастағаннан бастап сосын шүкіршілік етеміз, содан кейін қазіргі уақытта нені бағалау керек, нені көңілге алмай жатырмыз, не жаңағы қолымыздан кетіп бара жатыр, соның барлығын мән беруге мен тырысамын. Сосын біз бүйтіп шай ішкен кезде, біз бірге отырып шай ішкенді жақсы көремін, шай ішейік, шай ішейік деп сөйтіп отырған кезде біз бос әңгіме ондай айтпаймыз. Біз шынымен де өмірлік жаңағы бір жаңағы заңдылықтар, немесе құндылықтар, жаңағы философия, вот соны өзімізге қателігімізді айтамыз. Ол ұрысқан күйде емес, ол кәдімгі бүйтіп сөйлесе отырып, осың дұрыс емес, немесе осың жақсы болды деген сияқты көп сөйлесеміз біз. Сөйлесеміз деп жатыр. Кішігірім ойын ойнай жүрек. Ойын ойнау үшін бірінші көздерімізді жабамыз. Аман мырза дұрыстап жауап бересің деп отыр. Мен оны қатырамын ғой. Сіздерге сұрақ қоямын, сұрақтың жауабы оп оңай. Я сіз, я жұбайыңыз, TikTok, Instagram-да хит болып жүрген ойындар. Яғни қолмен көрсетеміз, сол сұрақтың жауабы кім деп ойлайсыздар? Сол сұрақтың жауабы кім деп ойлайсыздар? Өздеріңіз болсаңыздар, өзім деп айтасыздар. Көріп тұрсыздар ма? Бір-бірлеріңізді жақсы көріп тұрсыздар ма? Жоқ, көріп тұрған жоқпыз. Жақсы көрмейсіздер ғой, бір-бірлеріңізді жақсы көрмейтін болып тұрсыздар. Бастайық. Екеуіңіздің араңызда кім бақыттырақ? Кім бақыттырақ? Үйде суды кім көп пайдаланады? Суды? Үйде. Үйдегі. Кім көп шошынып оянады? Мен шығармын. Бесін қарады. Шығармашылыққа кім көп ақша салады? Жоқ, Қайрекең жауабы жоқ әлі. Қайреке? Мойындады, мойындады. Балалар үйде кімнің айтқанын көбірек істейді? Менде де сондай. Пәтерді жөндеу жұмысы кезінде кімнің сөзі көбірек іске асты? Менде де сондай. Құрылысшының кім екенін білдік. Кім дизайнер десе. Ең қымбат киім кімде? Кім жанар жағар майы таусылғанша көлікті жүргізе береді? Менде де сондай. Кім уәдесінде көп тұрмайды? Кім басты көбірек ауыртады? Мен шығармын. Бұл отбасында керісінше екен. Кім кімнің көп аяғын ауыртады? Мойындады, мойындады. Кім сыйлық көп береді? Кім смс-ке жауап бермейді? Соңғы рет ұрысты кім бастады? Жақында болып тұр ғой. Ей, бүгін таңертең. Сен. Сен. Осымен ойыңыз аяқталды. Үлкен рахмет.
99% сәйкесті, иә? Сонымен соң құрстың себебі? Соңғы. Бүгін таңертең ғана. Өз айтсын енді. Өз айтсын. А, сондай өзімді контрольге ала алмай жүрмін. Бірден шап беріп ұрсып кетемін. Ашуланып. Бірден ашуланып кеттім. Орта жас кризисі деген осы кезде қайда пара? Білмеймін. Может, желіп кетті. Бұрындары екі айда бір ұрсып қалатын едік, қазір желіп кетті. Күнде таңертең. Қымбатты достар, береке бірлік, ырыс-ынтымақ отбасында көбейе берсін. Сіздердің отбасылық жұптарыңызға, жалпы қағидаларыңызға, қайыркеңнің артына алаңдамайтынына қатты разы болып отырмыз.